Өз дәуірінің дауылпазы. Осындай атаумен Қадыр Мырзалатындағы мәдениет және өнер орталығында әдеби сазды кеш өткізілді. Ақын жерлесіміз Сағынғали Сейітовтің туғанына 100 жыл толуына арналған еске сүру шарасына облыс басшысы көрнекті қаламгердің ұрпақтары зиялы қауым өкілдері қатысты. Ақынды еске сүруге арналған шара Қадыр Мырзалы ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Орталықтың көрермендер залында көрнекті ақын, аудармашы, сыншы, ғалым Сағынғали Сейітовтің 100 жылдығына арналған өз дәуірінің дауылпазы атты әдеби сазды кеште ақын туралы бейнефильм көрсетіліп, өлеңдеріне жазылған әндері шырқалды. Шара барысында қаламгер жерлесіміз туралы естеліктер де айтылды. Сағынғали Сейітов ақсақалмен көп дәмдес болдым. Бір-бірімізді жақсы көрдік. Білдік, араластық. Міне сонда сол бір мұнап жазып ақындардың ішінде өзінің парасатты ойларымен жібектей сызылған мінезімен жалпы өзінің кісілік келбеті мұны осындаған ерекше қызықтыратын жан. Әсерге толы кеш барысында Сағынғали Сейітовтің адамгершілігі хақында сыр шертіліп, достық кең пейілі туралы кеңінен әңгіме өрбіді. Алматыдан арнайы келген ақынның қыздары Дидар Ділбар Сейітовалар Ақжайық өңірі халқының қонақ жайлығы мен ақынға деген құрмет пейілдеріне алғыс сезімдерін айтты. Мен өте ризамын. Бүгін осындай шаралар өткізіліп жатыр. Папамды еске алып жатыр. Осы ел, осы жер. Папам өзі кезінде жерім, елім деп жүретін кісі еді. Сөйтіп бүгін ел, жер өзі іздегенге не жетсін. Елдің жері ұрпағымына осы өмірінде өзінің ізін қалдырып жатыр. Екінің бірінен ол қолдан келмейтін нәрсе. Бірақ кезінде папам айтқан екен. Мен осы дүниеге келдім ба, бір күні қайтам деп. Мен осы дүниеге келдім де бір сөз айтсам деп. Ақынға арналған іс-шаралар туған жері Ақжайық ауданында өз жалғасын табуда. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Алтынбек Қабделов, Қазақстан Орал телеарнасы.